Алхамдулилляхи раббил алямин. Вассалату вассаламу аля Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ва аля алихи ва ашхабихи ажмаин. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бір сөзінде мылай дейді. Изаата сафа хамид Аллаха Бір мусульман түшкіріп, Аллаға мадақ айққанда, оған саулық тіле. Саулық тілеу барлық қайыр берекені. Аллаға тісі түрде қошлық құлуға бекен болу үшін дене мүшенің саулығын тілеу деген сөз бір адам түшкіріп алхамдулилля деп айтса оған ярхамукалла алла сені мейіріміне бөлесін деп жауап қайтарылады ғұламалардың көпшілігі бұған парыз кифая деп үкім беруде яғни егер бір адам түшкіретін болса бұны естіген бірнеше адамның ішінен біреу ғана оған жауап берсе саулық тілесе сол жеткілікті екен алла елшісі але бірілерін түшкіріп алланы мақтаса оны естіген әрбір мұсылман оған я деп айтуға міндетті деді хадисі келтірген имам Бухари. демек түшкіргеннен кейін альхамдулилля деп аллаға мақтау айту ұнамды іс болғанымен оған саулық тілеп жауап беру міндет амал әйгілі имам Абу дауд кемеде кетіп жатып жағалаудағы бір кісінің түшкіргенін естиді дереу бір дирхамға қайық жалдайды да түшкірген кісіге жетіп алып саулық тілейді кейін кемеге оралып істеген бұл ісі жайында сұралғанда ол дұға тілегі қайтарылмайтын ауызы баталы пенде болу мүмкін деп жауап береді түн батып кемедегілер ұйқыға кеткенде расында абу дауд алла тағаладан жұмақты бір дирхамға сатып алды деген дауыс шығады екен деректі келтірген ибн абдельбар сонымен не айтылады түшкірген кісі альхамдулиллах барлық мақтау аллаға тән немесе альхамдулиллахи ала кулли хал қай жағдай болмасын барлық мақтау аллаға тән дейді бұны естіген адам архамукалла алла сені мейіріміне бөлесін дегенде түшкірген кісі алла сізді тура жолдан айырмасын әрі ісіңізді түзетсін немесе «Яхфируллаху лана валакум! алла біз бен сізді кешірсін деп айтады осы екі жауаптың бірін я болмаса екеуін де қосып айтуға болады уалхамдуилляи раббил әлм